Сәлеметсіздер ме екінші сынып білім алушылары. Қазір бізде әдебиеттік оқу сабағы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өтірік өлең. Сабақ мақсаты өтірік өлең туралы түсінік алып, шығармашылық жұмыспен айналысуды үйренесіздер. Олай болса, балалар, өтірік өлең дегеніміз не? Жаңа ақпаратпен танысайық. Өтірік өлең ауызша тараған қазақ халқының асыл мұраларының бірі. Күлдіргі өтірік өлеңдер мен әңгімелер көңіл көтеру үшін айтылған. Ел арасында өтірік өлеңдер кең тараған. Тіпті өтірік өлең айтудан айтыс ұйымдастырылған. Өтірік өлең қазақ халқының тұрмыс салтына байланысты туындаған ауыз әдебиетінің көне үлгісі. Шендестіру арқылы бір заттың екінші заттан ерекшелігін, артықтығын көрсету өтірік өлең жанрының басты ерекшелігі саналады. Өтірік өлең әзіл оспаққа құрылып, көбіне той-думанда, ойын-сауықтарда айтылған. Халық поэзиясында айрықша тапқырлық пен өмір шындығын өзгертіп, қисынсыз түрге келтіріп айтудың шеберлік белгісі ретінде бағаланған. Өтірік өлеңде суреттелетін оқиға желісі нақтылы шындықтан алынғанмен, ондағы іс-әрекет шынайы өмірге жанаспайды. Өтірік өлеңде әсірелеумен қатар бейнелеу, теңеу тәсілдері арқылы көркем бейнелер жасалады. Қиыннан қиыстырылған тапқырлық ойдың өткірлігі мен жүйенің қисыны сарапқа түседі. Ақыл өрісін кеңейтетін фантазиялық қиялдың шарықтауы көрініс тауып, әсіресе ғылыми техникалық жаңалықтар шыңға бергісіз ойға құралған сан қилы өтірік өлеңдер туындатады. Өтірік өлең қазақ халық поэзиясындағы ерекше қызғылықты, балалар құмарта тыңдап, қызыға жаттап алатын фольклорлық жанр. Өтірік өлеңді бүлдіршіндер ғана емес, үлкендер де сүйсіне тыңдайды. Тіпті бүгінгі айтыста да бұл жанр тіріле, жаңа қырынан танылып жүр. Тіпті теледидар бағдарламаларына да арқау болып жүр. Сол сияқты халық тазша баланың қырық өтірігі жөніндегі ертегіні де ұрпақтан ұрпаққа қастерлей жеткізіп келеді. Бұл өтірік өлеңнің қазақ фольклорындағы көне де дәстүрлі жанр екендігін көрсетеді. Өтірік өлең бала қиялын ұштауда, бейнелі ойлауға жетелеу, ұтқырлыққа, тапқырлыққа тәрбиелеуде аса маңызды рөл атқарады. Сондықтан да халық ақындары мен балалар жазушылардың шығармашылығында бұл жанр жалғасын тауып өрісті дамып келеді. Өтірік өлең бала тілін сындыруға, оның ана тіліндегі небір бейнелі оралымдарды, дыбыс пен сөз ойнатудың тәсілдеріне үңілуге баулайтын, өлең жаттап, тіпті өзінше өлең шығаруға да жол басшы болатын жанр. Енді дәптерімізге бүгінгі күнді жазып, бірінші тапсырманы орындайық. Егер әріптер адасса, сөз өтірік өлеңге айналып кетеді. Өтірік өлеңді түзетіп жазамыз. Тамағымды оқимын, көңіліме тоқимын. Жаңғыртып даланы, жас қаңқылдап барады. Балалар, оқулығымыздың 46-шы бетін ашып, бірінші тапсырманы орындаймыз. Өтірік өлеңнің қатесін түзетіп, дәптерге дұрыс нұсқасын жазып алайық. Келесі, дәл осы бетте екінші тапсырма. Өтірік өлең. Өлеңді мәнерлеп оқып шығамыз. Өлең мазмұнында не айтылған? Қанеки әңгімелеп берейікші. Үшінші тапсырма. Біздің жерде жүрген керік өлеңін мәнерлеп оқимыз және өлеңді оқып болғаннан кейін төртінші тапсырманы орындаймыз. Керік туралы дәптерімізге ақпарат жазамыз. Керік қай жерде мекендейді екен? Бесінші тапсырма. Берілген суретке қарап, өтірік өлең құрастырып көреміз. Қазір әрқайсымыз жеке бір автор болып, осы сурет бойынша өтірік өлең 4 жолды немесе 6 жолды өлең құрастыруға болады. Дәптерімізге өлеңді құрастырып, ұйқасын келтіріп, маған кері байланыс ретінде жібересіздер. Олай болса, бүгінгі сабақтың үй жұмысы өзіңізге ұнаған тақырыпқа өтірік өлең құрастырып келесіздер және оны сыныптастарыңызға жадқа айтып беруге дайындаласыздар. Сабағымыз аяқталды. Бірінші және керік туралы тапсырманы, сонымен қатар өтірік өлең құрастырған тапсырмаларымызды дәптерге жазып, кері байланыс ретінде жіберуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.